күндері көп ойланып қалай тапсырсам, шын айтайын ба, бір сөзге келейін ба. Не айтатынын білмедім, себебі бұл кісі туралы көп айтуға болады. Біріншіден, бұл менің әлеуметтік желіде белсенді болуыма себепкер болған кісі Тимур Бектур деген блогер, IT кәсіпкер. Сынау білетін Ақтау Адайдың жеріндегі спикер. Ассалаумағалейкум ағайындар, қайырлы кеш көрермендер. Бүгінгі менің тақырыбым ислам, азаматтық қоғам және идея деп аталады. Ислам деген менің түсінігімде екі міндеттен тұрады. Біріншісі ол әр адамның жеке міндеті болған жаратушы мен өзінің арасында қарым-қатынас. Оны қарапайым сөзбен құлшылық дейміз. Ал екінші міндет ол мұсылман адамның қоғамға қызмет етуі. Осы жерде мен әркімнің өзінің интимдік мәселесі болған құлшылықты ысырып қойып, азаматтық қоғам құрудағы мұсылманның рөлі туралы айтқым келеді. Bir күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің айналасындағы кісілермен отырған кезде араларындағы бір кісі тұрып мынадай оқиғаны айтады. Яғни ислам діні келмей тұрғанда мен бір күні үйіме бардым да әйеліме қызымды жақсылап киіндір дедім. Әйелім ол сөздің мәнісін бірден түсінді де қызымды айналып толғанып, оны жақсылап киіндіруге кірісті. Бірақ ол маған қарсы сөз айта алатындай жағдайда емес еді, өйткені ол кезде әйел адамдардан ер адамға қарсы шығуы мүмкін емес болатын. Содан нағашыларына барамыз деп қуанған қызымыз менің алдыма түсіп, әдемі көйлегімен далаға жүгіре жөнелді. Мен оның артынан еріп келе жатып, алдын ала қазып кеткен шұңқырға итеріп құлатып жібердім. Сөйттім де, соның өзінде әке, сенің аяқ киімің лас болды ғой, киімің шаң болып қалды ғой деп кішкентай қолдарымен мені сипалап, шаңымды қағып жатқан қызымның қолдарына қарамай, оны тірілей көміп тастадым. Осы кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мен оның айналасында отырған жұрттың барлығы егіліп жылап жіберді. Сонда бір кісі тұрып, сен Алла елшісінің көңілін бұздың дегенде, пайғамбарымыз қайталап айтшы дегенде ишарат жасайды. Әлгі кісі жаңа болған оқиғаны қайтадан айтып береді. Сонда пайғамбарымыздың көзінен аққан жас сақалын жүріп кеткен екен деседі. Бұл оқиғаны не үшін айтып отырмын? Сонау ислам діні келмей тұрып қараңғылық жайлаған дәуірде әйел адамның құқы тапталған кез болатын. Ал ислам діні келгеннен кейін ең алғашқы приоритетке шыққан азаматтық қоғамның дамуының үлгісі пайғамбарымыз әйел адамдардың құрметін, оның қадірін көтерген болатын. Сөйтіп, жәннаттың төрі сенің анаңның аяғының астында деген болатын. Яғни, сондай надандық, жahilдік заманда 23 жылдың ішінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям азаматтық қоғам құрастырып, оны осы күнге дейін жеткізіп, және ақиретке дейін баратын сондай үлкен қауымдастық құра білді. Осы жерде PGDL туралы айтқым келеді. PGDL дегеніміз Think Global, Do Local деген сөз. Яғни, жаһандық деңгейде ойлай тұрып, өзің өмір сүретін ортада әрекет жасау, соған сай әрекет жасау. Яғни, әркім өзі тұратын қаланы дамыту үшін, жандандыру үшін, елін көркендету үшін қандай іс-шаралар жасайды. Жаңа ғана менің алдымда Әйгерім қарындасымыз оның өте жақсы үлгісін айтып өтті. Сондай-ақ біздің арамызда осы бүгінгі шаруаны өткізіп жатқан Әнуар да сондай үлгілі азаматтардың бірі. Алайда осы жерде бір проблема болған, және менің сіздердің орталарыңызға шығып сөз сөйлеп тұрғанымның негізгі себебі де сол. Біз барлығымыз анау жоқ, мынау жоқ деп проблема айтып, оны әлеуметтік желіде талқылап, зар илегенде шеберміз. Бірақ сол айтылған мәселелерді шешу үшін біз әрқайсымыз осы отырған жекелеген әрбіріміз не істедік?
кез келген волонтерлік шара немесе қандай да бір азаматтық қоғамдық құру ол еркін түрде, ерікті түрде, яғни волонтерлік деңгейде жүргізіледі. Сол жұмыстың арасында ең үлкен демотивация бар. Ол демотивация ақшаның жетпей қалған емес, ресурстардың да жетпей қалған емес. Ол қандай да бір істі жасағанда сені қолдайтын адамдардың табылмай қалуы, сыртыңнан айтылатын өсек және қолпаштаудың жоқтығы. Мен жеке кәсіпкермін, сондықтан өте бір жақсы білетін нәрсем бар. Ол жеке кәсіпкер қатты қиналған кезде оның ең әлсіз тұсы барлығына қолын бір сілтеп, қайтадан 5 күндік 8 сағат жұмысқа кетіп қалу. Ал егер соған төтеп берсе, ол мықты бизнесмен болған. Дәл сол сияқты азаматтық қоғамды құрушы біздің ортадағы лидерлеріміздің де ең бір әлсіз тұсы бар. Ол әлсіз тұсы, мына қоғам мені қолдамады, Астанада анадай орта бар, Алматыда мынадай орта бар деп, барлығын тастап, басқа жаққа көшіп кетуі. Ислам дедім ғой. Осы жерде араб түбегінен жалғыз шығып, бүкіл әлемдік қозғалыс жасай білген, артынан адамдарды ертіп, мейірімділік дінін тарата білген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Фиджиде үлгісіне нақты мысал болады. Яғни ғаламдық деңгейде ойлап, өзінің ортасында әрекет еткені. Демек, азаматтық қоғам бұдан түсінетініміз бір ғана лидермен шектелмейді. Ол оның артынан еретін сахабаларымен немесе қолдаушыларымен мықты болады. Ендеше жаңағы Әйгерімнен бастап, мынау арамызда мүшелер отырған AAA еріктілер қауымдастығы қостап, сондай-ақ осы бүгінгі кеште сіздерге сыйлап отырған, өзінің уақытын бөліп отырған әнуарлар осы азаматтық қоғамның дамуының жарқын үлгісі болып табылады. Ендеше осындай кісілерге бір қол шапалақ қойықшы. Статистикалық мәліметтерге қарасақ, Маңғыстау облысымен мен келіп отырған. Атырау облысында сіздер өмір сүріп жатқан, мен 5 жыл өмір сүрген, екеуінде 600 мыңнан 1.200.000 халық бар екен. Бірақ осылардың ішінде мына осы залда отырған сіздердің іштеріңізде қаншаңыз күнде әлеуметтік желіде талқылай беретін мәселелерді күн тәртібіне қойып шешу үшін шынайы іске кірісіп өз қолымен жасап жүр. Осыдан 2 жыл бұрын Әнуар ренжімесін жеке чатында бір сұрақ қойды. Ол мынадай болатын: Астанада вакансия бар ма? Әрине, мен ол кісіге қатты шок болдым. Өйткені Атыраудың дамуы үшін барлық күш жігерін салып жүрген азаматтың барлығына қолын бір сілтеп Астанаға жұмыс істеп кетуі мен үшін өте тосын жағдай болатын. Ендеше қаламызды дамытып, елімізді көркейту үшін барлық күш жігерін және уақытын сарп етіп жүрген азаматтарға барлығымыз қолпаштау білдірейік және барлығымыз азаматтық қоғам құруға бір ауыздан атсалысайық. Рахмет. Болды. Стадыңыздар. Сұрақ бар ма? Сұрақ жоқ. Бар. Қалай бар? Салам алейкум, Тимур, меня зовут Евгений. У меня такой вопрос, можно я на русском задам, да? Мен сізді түсіндім, да, TGDA деген ол аббревиатура, да, мысалы, сіз айтасыз, сіздің тақырыбыңыз азаматтық қоғам, ислам, немесе TGDA. Сіз сонда мына біздің дінімізді, біздің салт дәстүрімізді современный форматта айтқанда TGDA деген ол мен түсінген жоқпын, не ол? Сіз айтып бере аласыз ба? Ол Think Global to Local деген сөздің қысқартылған түрі, яғни ғаламдық деңгейде ойлана отырып, мысалы, осындай проблемалар бар, ғаламдық деңгейдегі тәртіп мәселесі бар, рухани кризис бар, немесе экологиялық мәселелер бар. Соның барлығына жалпы адамзат ретінде қинала отырып, соны шешу үшін жергілікті деңгейде өзінің қалаңда, анау мен келген Жетібай деген ауылдан бастап Атырауға дейінгі аралықта әркім өз қолымен жұмыс жасауы. Оның үлгісі жаңағы Әйгерім, орталарымызда отырған волонтер жастар, немесе осы Әнуар мен оның айналасындағы адамдар. И второй вопрос на русском тоже можно спросить у вас.
Тимур, как вы думаете, вот сейчас во время такого периода, сейчас, да, 21 века, скажем так, начало 21 века, первое десятилетие, уже второе десятилетие идет, да, сейчас очень распространено такое, как радикализм, да, ну, допустим, в том же самом исламе, например, да. Как вы считаете, что для человека, казаха, например, или мусульманина, да, который живет в Казахстане, что он должен делать для того, чтобы, как сказать, не очернять, а наоборот осветлять, вот, то есть, чтобы все мировое сообщество не думало, что ислам это радикализм, а наоборот, что это, то есть, как, да, в позитивном ключе. Түсіндім. Неге жақсы сұрақ. Бірақ бұл сұрақтың жауабын мен жаңа өзімнің сөзімнің басында айтып өткен болатынмын. Менің түсінігімде исламда екі міндет қана бар. Біреуі мұсылманның жаратқанның алдындағы міндеті, яғни құлшылық. Екіншісі қоғамның алдындағы міндеті. Ал қазіргі экстремизм немесе басқа да түрлі негативті ситуациялар әркім сол өзінің және алланың жаратушының ортасындағы проблеманы қоғамдық проблемаға айналдырып жіберген деп ойлаймын. Яғни сіздер мен мысалы ойламайсыңдар, мен мысалы құлшылық жасамайсыңдар, мен сияқты исламды түсінбейсіңдер, сендер сондай болу керексіңдер деп өзге біреуге таным түйсігін таңып қойғаннан келіп шығады. Ал енді оны исламды қалай дамыту керек, жандандыру керек деген келетін болсақ, оның қазіргі зайырлы қоғам дейміз ғой, светское общество. Зайырлы қоғамды дамытуда қандай әрекет жасайтын болса азамат, ол тал егу, ол экологиялық қозғалысқа еріп велосипедпен жүру, ол қайырымдылық іс-шараларды атқару, ол немесе үйіне күннен жарық алатын пластинка қойып қою деген сияқты. Яғни әрбір азаматтың көкейінде жүрген мәселелерді шешу үшін атсалысуы және бұл жерде исламнан бөлектеп қарастыру мүмкін емес. Қошкел Тимур, Қошкел. жалпы бір сұрақ, жаңағы демотиватор туралы. Сіз жалпы өзіңіз демотиваторды қалай көрсіз? Бір тағы да бір өте қиын сұрақ. Бірақ осы жерде жаңағы менің айтып тұрған себебім көзімнің де ішінде айтып кеттім. Мен демотиваторлармен күресе алмаймын, себебі ол әуелден бар нәрсе. Бірақ мен пайғамбарымызды үлгі ретінде тұтамын. Яғни оған қанша адам 23 жыл бойы қарсы шықса да, ең соңында өзінің дегеніне жетіп, өзі армандаған азаматтық қоғамды құрып шыққан болса, кез келген қайырымдылық жолында жүрген, азаматтық қоғамды құрудың жолында жүрген кез келген адам сондай табандылықпен күресу керек деп есептеймін. Табандылықтан басқа ешқандай оның несі жоқ, шешімі жоқ. Не жолдан шығып құрып кетесіз, немесе тіке жүре бересіз, болды басқа вариант жоқ. Рахмет сіздерге.